Осы Қарағанды өңірінің ғалымдары үшін археологиялық маусым олжалы болды. Орталық Қазақстанда баламасы жоқ ерекше қазан табылды. Ал тың жәдігердің ішіне сақталған дүниелер көпшіліктің қызығушылығын тудырып отыр. Толығырақ келесі бейне материалдан білейік. Салмағы 25 келі тартатын мыс қазан орталық Қазақстан үшін ең үлкен тарихи олжа. Оның ішінде сақталған заттарды зерттеу, білікті маман, консервация және реставрация жөнінен жеке әдістеменің авторы Қырым Алтынбековке жүктелген. Бұл біздің эрамызға дейінгі 4-3 ғасыр жетісулыққа ұқсайды. Бұл жаққа қалай келгені белгісіз. Археологтар қорымдық, яғни рәсім өткізуге арналғанын айтады. Оның бәрін зерттеу барысында анықтаймыз. Біз бір табылған дүниелерді зақым келмейтіндей етіп сақтаймыз. Ыдыстың ішінен ежелгі темір дәуіріне тиесілі қымбат бұйымдар табылған. Ол қоламен безендірілген ат әбзелдерінің бөлшектері, зергерлік бұйымдарды консервациялау және тазарту қажырлы еңбекті талап етеді. Самыми интересными, наверное, находками. Ең қызық олжа жан жануарлардың бейнесі болып отыр. Жылқының суреттерінен жүгендерді де көруге болады. Жыртқыш аңдардың суреттері бар. Жолбарыс тектес иттердің нышаны кездеседі. Олардың ақсиған тістері салт аттыны қорғауда магиялық рөлге ие болған. Немесе оның қай тайпаға жататынын білдірген. Елімізде осы тектес бірнеше қазан бар екен. Олар осы жерден алшақ жатқан Жетісу өңірінен табылыпты. Бұл жолғы жәдігердің ерекшелігі арнайы жасақталған қорымнан шықты. Ол Қарағандыдан оңтүстікке қарай 120 шақырым қашықтықта орналасқан Талды тарихи археологиялық саябағы. Бұл жерден әр дәуірге жататын көптеген археологиялық ескерткіштер табылған. 2-3 3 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